Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, хабар 24 арнасының эфирінде сұхбат бағдарламасы. Біз бүгін ұлттық құрылтай төрағасының орынбасары, сенат депутаты Бибігүл Жексенбаймен сұхбаттасамыз. Біздің сұхбат алаңымызға қош келдіңіз. Рахмет. Енді бүгін күні бойы бірнеше жиындар өтті. Негізгі жиынның қарсаңында ұйымдастырылған мысалы бас қосулар ғой, былай қарасаңыз. Қандай дүниелер айтылды? Осы өткен жылы, бір жыл бойы атқарылған жұмыстардың қандай да бір қорытындылары бар ма? Ұлттық құрылтай мүшелері айналып көргенде бір жыл бойы немен айналысты? Осыдан бастайық әңгімені. Рахмет, Дархан. Шыны керек, бұл ел үлкен үміт артып отырған, мемлекет басшысы үлкен сенім артып отырған қоғамдық үлкен институт деп айтуға болады. Ұлттық құрылтай өткен жылы, өздеріңіз білесіздер, ұлы дала Ұлытауда алғашқы жиын өткізді, үлкен мақсат міндеттері айқындалды. Ең басты мақсаты міндеті ұлтты ұйымдастыру, қазақстандықтарды бір арнаға тоғыстырып, бір мүддеге жұмыс істеуіне мүмкіндік беру. Бір жылдың ішінде әрине жұмыстар атқарылды. Ең бастысы қазақстандықтардың жаңа технологияларды, жаңа мүмкіндіктерді пайдалана отырып, өздерінің ой ұсыныстарын тікелей білдіруге, ұлттық құрылтай мүшелеріне жеткізуге, билікке жеткізуге, мемлекет басшысына жеткізуге мүмкіндік алғандығы, яғни е-құрылтай мобильді қосымшасының іске қосылуы. Бүгін жария етілді, осы мобильді қосымша арқылы қазақстандықтар тарапынан 400-ден аса арнайы ұсыныс ойлары білдірілген, үлкен-үлкен өзекті мәселелерді көтерген. Бұның өзі қазақстандықтардың деген осындай маңызды жұмысқа, ұлттық жұмысқа белсене араласауына жол ашылғандығы, және оны сезіне біліп қазақстандықтардың қатыса бастағаны. Енді осы жиында үш бағыт бойынша үлкен-үлкен сессиялар жұмысқа кірісіп жатыр. Және түске дейін өзім қатысқан жиында әрине 20-дан аса ұлттық құрылтай мүшелері өз ойларын айтты. Ұсыныстар, ойлар өте көп. Оның барлығы арнайы хатталып, ұсыныс ретінде арғай іске асуына мүмкіндік беріледі. Ұсыныс дегеннен шығады әңгіме, әлгінде сіз атап өткен 400 ұсыныс. Яғни азаматтар тарапынан түсіп тұрған ұсыныстар ғой. Солардың көбі қандай мәселелерді төңірегінде айтылған екен? Біздің ел азаматтарын қандай мәселелер көбіне көп алаңдатады? Мысалы, қандай да бір қорытынды жасадыңыз ба? Мен дәл өзім ол ұсыныстардың барлығымен таныстым деп айта алмаймын, бірақ қазір жинақталған ұсыныстарды іріктеген кезде біздің хатшылықтың жұмысы бойынша негізгі бірнеше бағытты айтылып отыр. Соның ішінде қазақстандықтарды ең көп толғандырған мәселе жаңағы микронесиелендіру мәселелеріне қатысты. Яғни қазақстандықтардың барлығы кредит жүйесінің дұрыс әлде жолға қойылмай келе жатқандықтан қарызға батып, оны өтей алмайтындай деңгейге жеткендігі турасында, бұл яғни біздің заңдарымызда әлде томпақ тұстары бар екендігін, халықтың мәселесін шешуге емес, керісінше жаңадан мәселелер туындауына жол ашып отырған бағыт екенін көрсетіп отыр. Яғни бұл мәселемен де ұлттық құрылтай нақты ұсыныстардың, сол халықтан кіске түскен мәселелермен ұсыныстардың негізінде мемлекеттік деңгейде, үкіметтік деңгейде, заң шығарушы орган парламент деңгейінде не жасалу керектігінде қолға алынатын болады. Әрине екінші мәселе жастардың тәрбиесіне қатысты, әртүрлі ЛГБТУ басқа да бағыттар бойынша адамдардың санасын, жастардың санасын бұлайтын идеологиялық кемшін тұстар турасында да ұсыныстар, ойлар айтылған. Бұл бағытта да түбегейлі үлкен өзгерістер жасалады деген сенімдеміз. Бүгінгі жиында сіз де сөз сөйледіңіз. Жалпы қоғам алдында өзекті мәселелерді көтергеніңізді білемін. Өз аузыңыздан естісек, нақты-нақты қандай мәселелерге назар аудардыңыз? Рахмет, я бүгінгі жиында мен деке өзімнің құрылтай мүшесі ретінде, қазақстандық азамат ретінде, журналист ретінде де, депутат ретінде де мазаландыратын екі мәселеге ерекше назар аудардым. Оның бірі, енді мен парламент сенатында халықаралық қатынастар, қауіпсіздік және қорғаныс комитетінің мүшесімін. Осы комитет мүшесі ретінде біз ел жерді халықтың арасында көп жүреміз, және де еліміздегі қорғаныс саласы бойынша жұмыстармен жақсы танысып жүрміз. Соның ішінде біздің соңғы жылдарда еліміздегі патриоттық тәрбиеге
әлі де дұрыс назар аударылмай келе жатқандығы жастардың арасында отан алдындағы бұрышы дегенді әлі біз дұрыс түсіндіре алмай жатқандығымыз және армиядағы қорғаныс саласындағы кемшін тұстарды дұрыс саралап нақты нәтижеге жете алмай келе жатқанымызды әңгіме еттім. Жасыратыны жоқ, біз осы Маңғыстау облысында жақын күндері болып қайттық, заставалардың барлығын араладық. Сонда отанымызды мысалы Ұланғайыр қазақ жеріміз деп мақтанамыз, біздің ата-бабаларымыздан келген шынына керек қазір жастарымыздың отан қорғауға деген селқостығы қызығушылығының төмендегенінен шекарашылардың өздерінің контрактпен келісіммен келетін шекарашылардың өздерінің аздығы мәселесі көтеріліп отыр. Яғни біздің әскери салаға түбегейлі өзгерістер әкелетін кез келді. Яғни олардың еңбек ақысы, контрактының жүйесі, әлімжеттік мәселелерінің барлығы түбегейлі шешілуі керек ол және ертең емес дәл бүгінгі жағдайда шешілу керек, өйткені қазіргі геосаяси жағдайлар біздің жылдар бойы шешілмей келе жатқан сақалды мәселелерді тезірек шешуге итермелеп отыр. Біз бүгінгі бейбіт өміріміздің ертеңде жалғаса беретіні немесе әлемдегі бейбіт өмірдің жалғаса беретініне ешкім кепілдік бере алмайды. Бұл бір. Сондықтан бұл мәселеге байланысты парламент тарапынан жұмыстар жасалып жатыр. Қоғамдық бақылау туралы арнайы заң жобасы мәжілісте ұзақ талқыланып, екі жылдан бері талқыланып, 8 ай жақсы өзгерістердің барлығы толықтырылып енгізіліп бізге сенатқа келді. Яғни бұл қоғамдық бақылау армияға, әскери салаға да толыққанды болады, яғни ондағы жылдар бойы шешілмей келе жатқан мәселелерді шешуге мүмкіндік береді деп ойлаймыз. Бұл әскери салаға қатысты, яғни біздің жастарымызға отанды қорғау дегенді бір үлкен жай ғана патриоттық сезім емес, үлкен бір абырой әперетін. Мысалы Түркияда, енді тікелей эфир болсын, халыққа түсінікті болу үшін айтып кете салайын, мысалы Түркияда армияға бармаған, отан алдында борышын өтемеген жастарға тіпті қыздарын күйеуге беруге ата-аналар селқос құлықсыз екен, өйткені ол бала егер отан алдындағындай үлкен сынақтан өткен өзін жақсы көрсете алған адам ғана отбасын қорғай алады деп есептейді. Мысалы енді кеше ғана Израильге барып келдік, онда қыздардың өздері отан алдындағы борышын бір жылдық келісіммен қорғап жүр. Оның өзін олар үлкен абырой сезінеді. Ертең бір жерге барған кезде, жұмысқа тұрған кезде оларға деген құрмет те ерекше. Яғни біздің жүйеде де қызығушылықты оларды міндеттемей, мысалы жастарды, керісінше жастардың қызығушылығын оятатындай әртүрлі тетіктерді ойластыруымыз керек. Және де қазіргі армия дегеніміз бұрынғыдай жүгіріп қару жарақ таситын дүние емес, қазіргі мобильді өмір өзгеріп жатыр. Қазіргі әртүрлі дрондармен басқаратын технологиялық мүмкіндіктер, яғни тек қана атыс шабыс емес армия екендігін түсінетін жағдай келдік. Яғни интеллектуалды армия екен, кәсіби армия екендігін. Осы мәселелерден мен қысқаша жеткізуге тырыстым. Енді қаншалықты ойым әріптестеріме, басқа да осы құрылтай мүшелеріне түсінікті болды деп айту қиын, бірақ дегенмен де негізгі ой жалпы осы салада бір үлкен өзгеріс қажет екендігін. Өйткені қазақтың жерін қазақстандықтар қорғамағанда ешкім қорғамайды. Соны біз санамызға сіңдіруіміз керек. Бұл біздің негізгі бағыттарымыз бірі. Енді әрине әлеуметтік мәселелер, экономикалық мәселелер көп болады, бірақ ең үлкен мәселе біз отанымызды қорғайтын мықты, сенімді әскери жүйеміз болу керек. Екінші мәселе менің қозғаған ұсыныс ретінде еңбек туралы, мемлекет басшысы да еңбекке көзқарасты өзгерту туралы үлкен ойлар айтты, тапсырмаларда іске асып жатыр. Бірақ дегенмен де еңбекке қатысты біздің қоғамдағы дұрыс қабылдау болып жатыр деп айта алмаймыз. Өйткені кеше ғана мысалы депутат ретінде біз Зеленстрой Астанадағы арнайы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысына барып қайттық. Яғни ағаштарды қарағай өсіретін арнайы питомниктер. Сонда 300 мың жалақы төлеуге адам таппаймыз, үш уақыт тамағын береміз, алып келеміз, алып кетеміз дейді. Яғни адамдардың еңбектенуге, қол еңбегіне әлі құлықсыздығын, бізде жұмыссызбын деп айғайлауға бәріне біз бармыз, бірақ та еңбекпен жұмыс деп табыс табуға құлықсыздық бар. Яғни мемлекеттен көмек күтеміз, мемлекет міндетті деп тек қана талап қоямыз, бірақ еңбекке деген құлшынысты біз арттырудың жаңа жолдарын тағы да ойластыруымыз керек. Жұмыссыздық проценті пайызы жоғары. Мысалы отанды сүю деген, еңбекке баулу деген, былай қарасаңыз құлаққа жағымды естілетін дүние.
Ал Шынтуайтына келгенде мысалы нақты іске көшу мәселесіне келгенде қандай да бір тетіктерді қарастыруға бола ма? Енді мысалы жаңағы армияға байланысты, әскерге байланысты айттым, жаңа қоғамдық бақылау деген арнайы заң қабылданғалы жатыр. Яғни ең бірінші әскерге деген сенімді арттыруымыз керек. Екіншіден жаңағыдай жаңаша тетіктер ойластыруымыз керек, яғни қызығушылықты арттыратын. Мысалы армияға бар келген баланың ертең қызмет лауазымдық қызметінде де басқа да жеңілдіктер жасау, несие алуында да жеңілдіктер жасау, немесе басқа да әртүрлі ынталандыру шаралары ғой. Ынталандыру өте көп болу керек. Яғни біз барынша мүмкін шынымен де қыздарды да армияға шақырудың ойы онда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Өйткені бізде белсенді қыздар да болуы мүмкін. Ол тек қана қару жарақ таситын емес, енді оның ішінде айттым жаңа интеллектуалды дүниелер көбейіп жатыр. Ол жағын да қарастыруға болады деп ойлаймын. Яғни бұл бағытта атқарылатын бірлесе ойластыра атқарылатын жұмыстар көп. Ал еңбекке қатысты айтып отырғанымыз біздің еңбек кодексінде өзгертетін кез келді. Өйткені бізде еңбек кодексі жылдар бойы жұмыс берушілердің мүддесі үшін көбірек жұмыс істейтін заң болғаны рас. Енді мысалы жұмыс істейтін еңбектің адамына қолдау көрсетілу керек. Еңбек өз деңгейінде бағалану керек. Жасыратын жоқ, жаңа біздің әріптестеріміз де жаңа құрылтай мүшелері де айтып жатыр. Бізде кез келген жұмыста істейтін адамдар қосымша жұмысын 8 сағат істегеннен кейін қосымша табыс іздеуге мүдделі. Өйткені жұмысы істеген уақытына алатын табысы оның сұранысына толыққанды жауап бере алмайды. Енді журналистердің арасында да көп қой, мысалы қосымша табыс іздеп жүреді, гонорарға жұмыс істейтіндер. Бұл біздің кәсіби еңбектің дұрыс бағаланбай келе жатқаны. Яғни біз кәсіби еңбекті өз деңгейінде бағалайтын кезге келдік. Мысалы кешегі орман шаруашылығында жұмыс істейтін адамдардың еңбекақысы енді өте мардымсыз, тіпті айтуға ұят деңгейінде. Мысалы өз басым менің өрт сөндірушілердің еңбекақысына байланысты күні кеше депутаттық сауал жолдадым. Шыны керек, оттың ортасында отпен суға түсетін біздің төтенше жағдай қызметкерлерінікі 130 мың теңге. Оның тек қана сол от пен ортасында жүргеннің арасында ғана емес, олардың тіпті дайындық жұмыстарының өзі адамның физикалық қауіп қатерге толы екенін ескеретін болсақ, 130 мың теңге деген мүлде бағаланбауы деген сияқты. Осы бағытта мысалы кітапханашылардың еңбекақысы болсын дұрыс бағаланбайды. Жаңа ғана біз әріптестерімізбен сөйлесіп жатырмыз, осы құрылтай мүшелерімен, кітапханашылар өкпе ауруына көп шалдығады екен шаңмен. Әртүрлі мысалы әртүрлі біздің салада еңбек адамдарының жалақысы дұрыс бағаланбай келе жатқандығы айтылып жатыр. Осы екі мәселе, енді одан басқа да көп мәселе. Айта беретін мәселе көп. Негізі ең соңғы сұрақ қойылсын, біздің де уақытымыз аяқталуға жақын екен. Біреу білсе біреу білмес, ұлттық құрылтай қосымшасын қайдан қалай табуға болады? Және оның негізгі мақсаты қалай? Тағы бір қайталап келсек, көрерменге артық болмайды. Ұлттық құрылтай қосымшасы ең бірінші кезекте қазақстандықтардың қоғамды мазаландырған азаматтық позициясы жоғары азаматтар. Енді жасыратын жоқ, біздің қоғамның мәселесімен айналысқысы келетін азаматтық позиция, мына өміріміз өзгерсе екен, еліміздегі мындай бағытта өзгерістер болса екен дейтін азаматтар көп қой. Ойлары да керемет, ұсыныстары да керемет, бірақ енді олардың барлығының мемлекет басшысына, парламентке ұсыныстарын айтып жеткізуге мүмкіндіктер бола бермейді. Сондықтан да сол әр өңірде, әр аймақтағы азаматтардың ЕГОВ қосымшасының ішіндегі е құрылтай деген арнайы қосымшасына кіріп өзінің ойларын, кәдімгі ЕГОВ-ты қалай пайдаланамыз, сол сияқты аты жөнін жазып ұсыныстарын белгілеп жіберуге болады. Оның барлығы ол жерде ИИН барлығы белгілетін болғандықтан, мысалы бір сырттағы адамдар авторын да біледі, ол бір белгісіз адам емес, жаңағы боттар бір нәрселер емес, кәдімгі адам азаматтық позициясы бар, қайда жұмыс істейтін, өмірбаянының барлығы ЕГОВ-та көрініп тұрады ғой. Сондықтан ол адамдардың барлығы адресі бар, кім екені, не екені және оған нақты жауап алатындай өз ұсыныстары іске асатындай мүмкіндік жасалған. Сондықтан мен қазақстандықтардың барлығын ойлары болса, ұсыныстары болса осы қосымша арқылы да пайдаланып жіберуге болады деп ойлаймын. Рахмет. Уақыт тауып бізге сұхбат бергеніңізге алғыс айтамын. Алдағы жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Ал біз осы тұстан тізгін тарттық. Сау болыңыздар.